Бәрекелді, рахмет. Қымбат достар, жалғастырамыз. Ортада көрініс, біз әкелген жаңалық, байланыс жігіттері Алматы. Жайдарман топтарының көбісіне корпоративтік кештерді, тойларды басқаруға тапсырыстар келіп жатады. Біз де жайдарман ойнаймыз. Сонымен байланыс жігіттеріне алғашқы тойды басқаруға келіп түскен тапсырыс генералдың қызының ұзатылу тойы. Көреміз. Астана, 9 мамыр 2016 жыл. Дәл осы күні Ақтиенің қарны жарылып, Аягөз қызымыз бен оның жігітінің шаңырақ көтеріп отау құратын күні. Тойдың басталу уақыты 19 сағат 00-де. Кешігіп келу уақыты 19:30-ға дейін рұқсат етілген. Кешігіп келгендер ертең командирдің кабинетіне түсініктемесімен бірге кіретін болады. Бүгінгі кештің жүргізушісі байланыс жігіттерінің ең үздік ойыншысы. Жо-жо-жо-жоқ, қайдағы байланыс жігіттері? Жайдарманның ең үздік ойыншысы. Жо-жо-жоқ, қайдағы жайдарман? Байланыс жігіттерінің ең үздік ойыншысы Жорабеков Еламан. Ассалаумағалейкім, қонақтар. Күн тәртібіне сәйкес, ұйқыға жату уақыты 22:00-де болғандықтан тойымызды ертерек бастаймыз. Олай болса, көп созбай ортамызға жас жұбайларды шақырайық. Осы өмірге лайық топты жарып жар-жар. Міне, топты жарып жас оталарымыз келе жатыр. Бірден көрініп тұр үйдегім қожайын екенін. Олай болса, жас жұбайларымызды орында тұрғызбай, өздерінің орындарына шығарып салайық. Өздерінің орнына жайғасу уақыты 8 секундты қамтиды. Кеу бала кішкене асығасың ғой деймін. Ура! Ура! Бүгінгі тойдың бас демеушісі Қазақстан Республикасы қарулы күштері. Қазақстан Республикасы қарулы күштері бүгінгі тойдың демеушісі. Сонымен қатар тойдың тамақтарын ұсынған радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институтының асханасы. Дәлірек айтсақ, тетя Зина, Шадра және Шухрат ака. Шухрат аканың палаулары әрқашанда сәбізсіз. Сол Шухрат аканың палауына келе жатқан байланыс жігіттерінің массовкасынан құралған даяшыларымыз. Кешті әнмен әрлейтін Қазақстан Республикасы ұлттық гвардиясының 20 адамнан тұратын ансамблі. Оның 17-сі кезекшілікке түсуіне байланысты бар мен базар. Мария Магдалена, о-о-оу, қалайдың арман еді, о-о-оу. Рахмет. Және кештің қауіпсіздігін бақылайтын 17 музыканттан құралған күзет тобы. Ал көп сөзбай құдаларымызды ортаға шақырайық. Оң қапталдан қызымыз жақтың құдалар тобы. Сапты бастап келе жатқан Айбын орденінің толық кавалері. Әскерге 30 жылын арнаған генерал-майор Құнанбек Мейрам Нұрланұлы. Қасында келе жатқан 24 карат алмазды мойнын әлген үйінің бас қолбасшысы Құнанбек Елена Петровна. Артында ілескен інілері Серік пен Василий. Сол қапталда ұлымыз жақтың құдалар сабын бастап келе жатқан, әскерде болмаған, әскерге майтабанның кесірінен өте алмай қалған жігіттің әкесі Қоқанбай мырза. Оның қасында әйелі бар. Міне, салтымыз бойынша құдаларымыз төс қағысады. Бірдеңе деп сыбырлап жатыр құлақтарына. Сол сыбырлауды қазір мен оқып беремін. Жастар бақытты болсын. Жастар бақытты болсын, иә. Ха-ха-ха. Тойымызды ашып беру үшін ұлдың отбасына, яғни отағасына сөз беріледі. Ал енді мына құдалар
шақырып жатқандарыңа үлкен рахмет. Мына кірмей жат телефонымызды алып атсыңдар, құлағымыз бір тынышталып қалып жатыр. Иә, мына Астанада үй алу қиын дейді негізі. Әскери бөлімшеден үй беріп жатсыздар, оған да шүкір, рахмет, рахмет. Таңғалтта жүгіреміз, бетіміз жуға үлгер алмай қаламыз. Үш мезгіл тамақ деді, оған да үлгер алмай қаламыз. Рахмет. Ассалаумағалейкум, мынау біздің бүгінгі шаңырағымызда Медет ұлымыз мен Айгөз қызымыздың үйлену тойына жиналып отырған мынау құрметті қонақтар. Айгөз қызымыз мен Медет ұлымыздың жиналып отырған мынау құрметті қонақтар. Келесі тост кезегін менің сүйікті командирім генерал-майор Құнанбекке берейін. Ал енді құдекене дейм, кеп атқандарыңа мұнда бір рахмет. Міне қызымның және оның жігітінің жолдастары кеп атыр, оларға да рахмет. Алтын уақыттарын бөліп айта берсең, рахметтер көп қой негіз ішім. Не дейм енді, менің қызымды отбасыларыңа қабылдап атсындар енді. Отбасыларыңа қабылдап атсындар, ал мен болсам наяқта техникаға қабылдап атырмын дегендей. Не қо, берген төс темір төсектер сынбасын, ең басты екі жас бақыт болсын. Ал енді көп созбай құдаларымызды өздерінің орындарына бимен шығарып салайық. Ойна, ойна құдалар, жастық шақты еске алар, биле, биле құдалар. Ал енді залдағы жас шыбайлардың достары бар ма екен? Қане, қай стилде отыр екен? Достары тұра қойса екен орыннан. О, міне көрініп те қалды. Ал енді Аягөз қызымыз бақытты болсын дегендер, оң қолымызды көтерейік. Керемет. Аягөздің жігіті бақытты болсын дегендер, сол қолымызды көтерейік. Ал енді мына тойымыздың соңы парадқа айналып кетпей тұрған кезде, тер кезінде аяқтайық дегендер, шапалақ ұрайық ағайын. Рахмет. Бүгінгі тойға қатысқан байланыс жігіттері. Құрметті көрермендер, сөз соңында айтарымыз, біздің әскери жігіттердің, әскери команданың тойда асабалық қылып жүргені, ол еліміздегі бейбітшілік пен тыныштықтың белгісі дегені. Сіздермен болған Қазақстан Республикасы қарулы күштері, радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институты, байланыс жігіттері жайдарман тобы. Біздің ұлттық әскеріміз ұлыстың берік қорғаны, тәуелсіздіктің мығым тірегі, жоғары бас қолбасшы.